Жезқазған өңіріндегі Талап ауылының маңында да өрт шықты. Бұл аймаққа Байқоңыр айлағынан шыққан Союз-2-1 А ғарыш кемесінің сынығы құлап, содан шөп тұтанған. Әуелде сол жерде жұмыс істеп жүргендер өз күшімен өшірмек болған. Алайда қатты желдің салдарынан дала өрті лезде 10 мың гектар алқапқа жайылды. Тілсіз жауды ауыздықтау кезінде Жезқазған қаласының келісімшартпен еңбек ететін екі тұрғыны күйіп қалған. Денесінің 20% күйік шалып, біреуі бүгін жан тәсілім етті. Екіншісі ауыр халде ауруханада жатыр. Көмекке жеткен 22 техника мен 60 адам өртті түнгі 4-терде әупірімдеп әрең сөндірді. Марқұм болып кеткен жаңағы Ресейдің арнайы группасының ішінде жүрген шопыр жүргізуші. Олар өздері жеке-жеке әр жерден жұмыстарын істеп атқан ғой. Теріп атады, ар жақтан теріп атады. Сол жаңағы өрттің ортасында қалып қойып, қасында тағы да бір жұмыскер боламан шығып кеткен. Бірақ енді жарақаттанып, қазір емханада жезғанда жатыр.